Құрметті қазақстандықтар, жаңа жылдарымен құттықтаймын! 2019 жыл, жаңа жыл, жаңа кинофильмдер болады. Өтініш, қазақ елінде кино шығарған кезде шала қазақ сияқты шығармаңыздаршы. Нақты қазақша тілмен киноны шығарыңыздаршы, өтініш. Ресей елінің, мысалы, кино шығарған кезде шала қазақ сияқты шығармайды ғой. Орысша сөйлеген кезде арасына басқа тілдерді қоспайды. Ағылшын тілдерде де солай. Қазақ елі өзіміздің тілімізді, былай қарасаңыздар, кино арқылы да құртып жатырмыз бүкіл тілімізді. Сондықтан кино шығарған кезде нақты қазақша шығарыңыздаршы.